Бізге жана шейтін адам жоқ деп, үйлері судың ортасында тұрған солтүстіктің халқы жанай қайларын біздің арна арқылы билікке жеткізуімізді өтінді. Шенеуніктердің есебін тыңдасаң мін жоқ, ал тұрғындарды тыңдасаң шығынды есептейтін комиссия мүшелерінің өзін жалынып, әрең шақырып жатырмыз дейді. Шафик Багаудиновтың үйінің судың ортасында тұрғанына бүгін туп-тура 24 күн болған. Лай су баспанасындағы жиһаз, тұрмыстық техника, үйдің едені қабырғаларында жермен жексен еткен. Айта кетсек, қираған мүлкіміздің тізімі ақпарақтың бір бетіне толады. Тіпті бір айға жуық уақыт бойы судың ортасында тұрған көлігі оталмайтынын айтады. Ол жауапты мамандардың үйден суды сорып алмай жатқанына наразы. Не качает воду. Мамыр айының ортасында әлі тізеден су кешіп жүрмін. Көп қабатты үйлерден олардың бақшаларынан су сорып жатыр. Бізді ұмытып кетті. Халықтың көбі есептеу комиссиясында көрмегендерін айтады. Сен бүгіні келеміз деген комиссия өкілдерін күтіп сарғайдық дейді. Үйіміз астан кестен болып тұр. Мамандардың шығынды бағалай алу үшін еш нәрсеге тиісе алмай отырмыз дейді. Сейчас мы никак не можем дождаться. Есептеу комиссиясын 5-ші күн күтіп отырмыз. Телефон шалып, өзімізде шақырттық. Күтіңіздер дейді. Келетін түр жоқ. Қанша күтуге болады? Тұрғындар тасқыннан түгел дүниеміз бүлініп қалды дейді. Бұл диван, төсек орындар, кілем, орындықтар барлығы да түкке жарамсыз болып қалған. Тіпті мынадай кілемдерді де лақтыруға тұра келді. Жауапты мамандар су басқан аудандағы суды түгелімен сорып алғанша жұмыс істейміз дейді. Бірнеше көше мен ауладағы суды таң атқаннан кеш батқанша сорып алып жатқандарын айтады. Ал комиссия түгел үйді аралап шығады. 200-ден артық үйді аралап үлгермей жатырмыз дейді. Қазір аулалардағы суларды екі жағынан сорып, бөгеттің арғы жақ бетіне ағызып жатырмыз. Барлық жерден су кеткенше жұмыс істейміз. Мамандар Былғары зауыт ауданында екі күнде су толық кетеді деп ойлаймыз десе, жергілікті тұрғындар мұндай қиялы мәліметке сенбейтіндерін айтады. Руслан Жасланұлы, Райымбек Бегужаев, Информбюро, Петропавл.